Кешарык хардакта кайын арага тура бир апта салып апта багдарламасын кайта сунбакпыз. Казыр адеттегидей өткөрө турган жетидеги маңызды окуяларды жипке тизип кортунду жасайбыз. Элдеги жана өңүрдөгү жаңылыктар менен тикелей эфирде бөлүшөтүн Байболат Бектемирулу алдымен кезекти аңдатпага берет. Әр сала қамтылды, жаңа тапсырмалар жүктелді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауын жариялады. Қазақстан Республикасының конституциясына 28 жыл, өңірімізде 30 тамыз Атазан күні кең көлемде аталып өтті. Қазақстан мектептерінде алғашқы қоңырау соғылды. Биыл Аққайыңдар өлкесінде 7000 бала мектеп табалдырған алғаш аттады. Аңдатпа аркылы кыскача шолуу жасадык. Энди барылыгын рет-ретмен баяндайык. Биринчи қыркүйөк күнү бас калада парламент палаталарынын бирлешкен отурушу өттү. Мажилис жана сенат депутаттары, орталык мемлекеттик органдардын башчылары, улуттук курултай, адам укуктары жөнүндөгү комиссия, айылдар иштери жана отбасылык демографиялык саясат жөнүндөгү улуттук комиссия мүшөлөрү, коом менен эмгек ужумдарынын өкүлдөрү катышкан алкалы жыйында мемлекет башчысы Касым-Жомарт Токаев Казакстан халкына кезекти жолдоон жарыялады. Президент қалыптасқан дәстүрден жаңылмады. Әдеттегі сарында әрі салаға тоқталып, кем-кетікті шепке тізді, шешу жолдарын айтып, жауаптыларға тың тапсырма жүктеді. Дәл қазір сағыша созудың қажеті шамалы, назарларыңызға сюжеттер легін ұсынамыз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев дәстүрден жаңылмады. Қыркүйектің алғашқы жұлдызында елорда төрінде парламент палаталарының бірлескен отырысы өтті. Алқалы жиында президент ел тұрғындарына кезекті жолдауын жариялады. Биылғы саяси маңызды құжаттың тақырыбы әділетті Қазақстанның экономикалық бағдары. Ата айтып тұрғандай, жолдау экономиканы дамытуға негізделген. Ел болам десең, бесігіңді түзе дегендей, көшті алға жылжыту үшін бір қатар мәселені бір жақ ету керек. Оларға Қасым-Жомарт Тоқаев кеңінен тоқталды. Теріскей мен Күнгейдің, Атырау мен Алтайдың арасында көз сүйсінер жерлер жетерлік. Алайда бізде туризм саласы ауыз толтырып айтарлықтай дамымай тұр. Өкінішке қарай, осы маңызды саладағы жұмыс дұрыс атқарылмай жатыр. Еліміз басқа мемлекеттермен салыстырғанда артта қалып келеді. Жалпы кемде 15 ірі жобадан тұратын нақты тізім дайындалуға тиіс. Осы салада бұрын болған қателіктерді қайталауға болмайды. Жобаларды тиімді қолдау шараларын және оларды орындау мерзімдерін нақты айқындау керек. Оны іске асыруға шетел инвесторларын және еліміздің бизнес өкілдерін барынша тартқан жөн. Аққайыңдар өлкесінің туризм саласында әлеуеті зор екенін ескерсек, білек сыбана кіріскен абзал. Қомақты қаржы құйылса, Шалқар Швейцариядан, ал Имантау Ирландиядан кем түспейді. Түптеп келгенде, бұл экономиканың алға жылжуына әсер етеді. Өңіріміз агроөнеркәсіп кешенінде де ойып тұрып орын алады. Жеріміз кең, топырақ құнарлы. Ендігі міндет өнімді жоғары деңгейде өңдеуге көшу, маңызды сектордағы кәсіпорындардың санын арттыру. Бұл бағытта солтүстік Қазақстан облысының тәжірибесі де жетістігі де бар. Мұны президент өз жолдауында айта кетті. При этом нельзя забывать и о потенциале отечественных агропредприятий. Здесь показателен пример Северо-Казахстанской области. Өз еліміздегі ауыл шаруашылығы кәсіпорындарының әлеуетін қаперден шығармаған жөн. Осы ретте 100-ден астам ірі сүт тауар фермасы салынып жатқан солтүстік Қазақстан облысының жетістіктері көпке үлгі. Шаруалардың тәжірибесі мол, жемшөп қоры да жеткілікті. Оған қоса байыпты қолдау шаралары қолға алынған. Осының бәрі тұтаса келе тәп-тәуір нәтиже беріп отыр. Құс фабрикаларын, көкөніс қоймаларын, ет өнімдерін шығаратын кәсіпорындар салған кезде осы тәжірибені басшылыққа алу керек. Ауыл шаруашылығы саласын тегеурінді техникасыз елестету мүмкін емес. Өкінішке қарай, елдегі машина трактор паркінің әбден ескіріп тозуы күрделі мәселеге айналып отыр. Бұлай жалғаса берсе, өзгелердің шаңында қалуымыз ғажап емес. Бүгіннен іске көшкен жөн. Қазір ауыл шаруашылығы техникасының 80% тозып тұр. Сондықтан жыл сайын оның 8-10% жаңартып отыру қажет. Бұл ретте еліміздегі техника өндірушілер мен шаруалардың да мүддесін ескерген абзал. Қазір жаһандық бәсеке күшейіп тұр. Тауар нарығында өзгеріс бар. Мұндай жағдайда өнім өткізу саясатына ерекше мән беруіміз керек.
Жылдар бойы қалыптасқан ішкі және сыртқы нарықтағы орнымызды сақтап қалу айрықша маңызды. Үкіметтің алдында сыртқа шығарылатын өнім нарығының ауқымын жоспарлы түрде кеңейту міндеті тұр. Қазақстанның тауарларын шетелге таныту және шығару үшін тиісті шаралар қабылдаған жөн. Тамшы тама-тама көлді толтырса, ал адам қажырлы еңбегімен тұтас елдің экономикасын алға жылжытады. Бір әттеген айы кей жандар жұмыс барысында мертігуде. Ажал құшып жатқандар да бар. Алысқа бармай-ақ таяуда төрт жұмысшы көз жұмған тайыншадағы жағдайды еске алсақ, бұл қоғамдық мәселе. Мұның алдын алу үшін мемлекет басшысы тексері шарасын бастауды тапсырды. Жұмысшылардың өндірісте мертігуі және қазаға ұшырауы көп болып кетті. Үкімет кәсіпорындардың технологиялық және экологиялық ахуалын, денсаулық сақтау жүйесін жақсарту үшін батыл шаралар қабылдау қажет. Сондықтан ірі өндіріс кәсіпорындары 5 жыл сайын технологиялық және экологиялық аудит жасау керек. Бұл талап инфрақұрылым саласындағы кәсіпорындарға да қойылуға тиіс. Тіршілік көзінің тапшылығы қазіргі таңдағы маңызды мәселенің бірі. Ғалымдардың зерттеуіне сүйенсек, проблема жыл артқан сайын күрделене бермек. Оны шешу үшін Қасым Жомарт Тоқаев су ресурстары және ирригация министрлігі құрылатынын айтты. Қазақстанда көлік министрлігі де пайда болады. Бұл ведомство көптің сынына жиі ұшырайтын саланы дамыту мен кем кетікті түзумен айналысады. Жолдауда президент ең төменгі жалақы мөлшері өсетінін де тілге тиек етті. Далее, как мы обещали, правительство продолжит поэтапно повышать уровень минимальной зарплаты. Біз бұған дейін уәде бергенімізде үкімет ең төменгі жалақы мөлшерін біртіндеп өсіре береді. Азаматтардың табысын арттыру үшін 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап ең төменгі жалақы мөлшерін 85 000 теңгеге көтеруді тапсырамын. Осылайша біз еңбекақының ең төменгі мөлшерін 3 жыл ішінде 2 есе көбейттік. Бұл шара 1 миллион 800 000 адамның, оның ішінде бюджет саласында еңбек ететін 320 000 азаматтың әл-ауқатын арттыруға септігін тигізеді. Балалардың қауіпсіздігі де ұмыт қалмады. Мемлекет басшысы кәмелетке толмағандарға жасалған зорлық-зомбылықтың кез келген түріне қатысты жазаны күшейтуді талап етті. Қазақстанда атом электр станциясы салына ма, салынбай ма? Бұл сұрақ жиі қойылады, қоғам болса екіұшты пікірде. Маңызды мәселеге Қасым Жомарт Тоқаев бүгін нүкте қойды. Нысанда тұрғызу тұрғызбауды халық референдум арқылы шеше. Оның уақыты әзірге белгісіз. Президент жолдауда айтылатын міндеттің бәрі 3 жылдың ішінде орындалуы тиіс деді. Ал аса күрделі міндеттерді жүзеге асыру үшін нақты мерзім бекітіледі. Қазақстан халқына жасаған жолдауында мемлекет басшысы теріскейді тілге тиек еткені белгілі. Алқалы жиында Қасым Жомарт Тоқаев аққайыңдар өлкесінің ауыл шаруашылығы саласындағы әлеуетін дүйімелге үлгетті. Айтса айтқандай, соңғы 5 жылда аймақта 30 тауарлы сүт ферма бой көтерді. Бұл тегеуірінді байқаған үкімет тәжірибемізге тамсанып, пилоттық жобанды енгізді. Оған 100 миллиард теңге бөлінді. Құмақтағы жаттың 17 миллиарды теріскейге сеніп тапсырылды. Бұл ақшаға қазір тағы 17 заманауи кешен салынуда. 19-ын биыл іске қосу жоспарланған. Елімізде мына сүт өндірілетін Қазақстанда 25% біздің солтүстік Қазақстан облысында жасалынады. Сол арқылы қазіргі уақытта 1000-нан астам жұмыс орындары ашылды. Күллі социалдық сұрақтар бәрі шешіліп жатыр. Жол, су, үйлер салып жатыр. Өздеріңіз білесіз, өткен жылда 2 біздің құс фабрикасы ашылды. Ет жағынан. Ол мынау біздің Север Бройлер деген жаңа құс. Енді сонда біраз жұмыс орындары ашылды. Саяси экономикалық реформаларды былай алғанда Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық құндылықтарға да тоқталды. Еліміз ертеден үлкенге құрмет көрсетіп, кішіне ізет тұтқан. Тектілігімізбен танылған қазақ халқы ұл-қыздарын көлденең жатқан көкті асты алма, ала жіптен аттама деп өсірген. Қазақ деген атқа кір келтірмеу үшін бүгінде тәрбиеге терең бойлау керек дейді қалалық мәслихаттың депутаты Сәлімхан Сәбитов. Жастар жанашыр болу керек, білімін арттыру керек. Бүгіннен бастап президенттік кадровый резервке де жастар жиналып жатыр. Сол лауазымға сәйкес қазіргі күннен бастап жастардың өздері білікті болу керек, білімді болу керек және тәрбиелі болу керек. Себебі бүгінгі жолдауында Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев айтқандай, халықаралық аренада біз мәдениетті мемлекет болуымыз керек. Қазіргі күннен бастап білімге де зор мән беріп отыру керек, білім алу керек, тәрбиемізді ғана көрсетуіміз керек.
Жергілікті қоғам белсенділері жолдаудың экономика туралы тұсына тоқталып өтті. Айтуларынша, биылғы жолдауда ел экономикасын дамытуға баса назар аударылған. Президент күрделі мәселелерді шешудің нақты жолдарын ұсқады. Өткен жылы жолдауда негізінен бағытымыз бұл саяси реформалау, әділетті Қазақстанды құрудың саяси жағынан өзгерістерге бағыт болатын болса, бүгінгі күнгі жолдауда бұл экономикамыздың негізгі бағытын көрсете отырып, осы экономика саласында Қазақстанның қандай жағдайда геосаяси жағдайдың сыртқы жағдайды негізге ала отырып, оны негізге ала отырып, өзіміздің ішкі экономикалық дамуымыздың бағыт-бағдарын көрсетіп беріп тұр. Өңдеу өнеркәсібіне назар аударды отыр. Сол өңдеу өнеркәсіптерін біздің қазба байлықтарымыздың өте Қазақстан білеміз қазба байлыққа өте мол екенін, соның игеру жолдарын және қазіргі заманға сәйкес технологияларды қолдана отырып игерудің негізгі бағыттарын көрсетіп берді. Бұл кісінің айтып өткен бір жағдайы, мұны минимальный заработный плата сол 80 мыңнан жоғары көтеру керек деген сияқты. Бұл жылдан жылға болып атқан жағдай, мына инфляцияға байланысты сол сияқты ветерандардың, пенсионерлердің пенсиясын да сол 9-10%-ға пределдік инфляциясын көтереміз деген сияқты ол кісі айтып отыр. Ол дегенде жалпы алғанда биылғы жолдаудың негізгі өзегі халықтың сол әл ауқатын жағдайын көтеру ғой. Осының маңайында экономиканы қалай көтеруіміз керек, экономика қалай жұмыс істетуіміз керек деген сияқты көп дүниелерді ол кісі қозғап өтті. Хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. 30 тамыз күні қазақстандықтар ата заңымыздың 28 жылдығын дүркіретіп атап өтті. Осы орайда тарихқа бойлайық. Еліміз тәуелсіздіктің ақ таңы атқаннан бері екі конституция қабылдады. Алғашқысы 1993 жылдың 28 қаңтарында бекітілді. Екіншісі 95-тің 30 тамызында жалпы халықтық референдум негізінде қабылданды. Және 5 қыркүйек күні өз күшіне енді. Кешегі Есім ханның ескі жолы, Қасым ханның қасқа жолы, Тәукенің жеті жарғысының жалғасы саналатын саяси маңызды құжат 9 тараудан 98 баптан тұрады. Бұны бәріміз білу қажетпіз. Ел егемендігін танытатын ата заңның қабылданғанына 28 жыл. Конституция күні шаһар төрінде сән-салтанатпен аталып өтілуде. Мемлекеттік мерекеге орай Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрында концерт өтті. Шара шымылдығын құттықтау сөзбен аймақ басшысы Айдарбек Сапаров ашты. Біз ерте заманнан ата заңына бағына білген, құрметтей білген елдің ұрпағымыз. Бүкіл жарқын істеріміздің қайнар бастауына айналған ата заңымыз тәуелсіздігіміз бен тұтастығымыздың, тыныштығымыз бен бейбіт өміріміздің тұғырына айналды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев ата заңымыз еліміздің бүкіл құқықтық жүйесінің тірегі деп айтқан болатын. Болашақта да конституциямыз мемлекетіміздің саяси, экономикалық және құқықтық тұрғыдан табысты дамуының айнымас кепілі боларына сенімдемін. Мерекелік жиындарда еңбегімен көзге түскендер марапатталады. Бұл жолда Айдарбек Сапаров бірқатар жерлесімізге құрмет көрсетті. Бірінші болып алтын құрсақты аналар ортаға шықты. Көпбалалы нәзік жандыларға алтын және күміс алқа төсбелгілері берілді. Маржан Байтұрсыноваға екіншісі бұйырды. Азаматша жұбайымен бірге 3 қыз және 3 ұл тәрбиелеп отыр. Өте керемет әсердемін. Себебі көп адам ала бермейді бұндай алқаны. Бұндай марапатты көпбалалана болу бір жағынан қиын, бір жағынан ол өте қуаныш. Себебі кішкентай бүлдіршіндеріміз бізді өздерінің қылықтарымен қуантады. Бала деген өмірдің гүлі ғой. Балаларымыз біздің отанымыздың болашағын, елімізді көркететін осы балалардың қолында.
Budan bölük öңір мен ел дамуы жолында аянбай зер төгіп жүрген жерлестеріміз марапатталды. Айдарбек Сапаров еңбектері ерен жандарға құрмет грамотасы мен алғыс хаттарын табыс етті. Барлығы 32 азамат қошеметке бөленді. Құрмет грамотасын алғандардың басым бөлігі прокурорлар. Кейін салтанатты шара мерекелік концертке ұласты. Қара шаңырақ сахнасында жергілікті өнерпаздардан бөлек арнайы шақырылған қонақтар да өнер көрсетті. Кеш көркін алматылық сұлу тобының қыздары қыздырды. Құлақ құрышын қандырып рухты көтеретін әуезді әндер ағайынның жүрегіне жол тапты. Өнерде сешарасын жерге қоятын тыңдарманның қошеметі кештің басты қонағы сахнаға шыққан кезде үдей түсті. Қазақстан Республикасының халық әртісі құрмет парасат барыс ордендерінің иегері Нұрғали Нүсіпжанов көпшілікке таныс әндерді шырқады. Қазақ эстрадасында алар орны айрықша азамат өмірін сахнаға арнаған, таланты мен талайды тамсандырған әнші терескейге араға 25 жыл салып келіп отыр. Бүгін мына қызылжарға келіп сол қасиетті Мағжан көкеміздің солардың іздері қалған жерде басып жүрген мен өзімді бақыттымын деп есептеймін. Елім жұртым аман болсын, әлемде жоқ өнер Қазақта бар. Biz sonu paş etmemiz gerek. Men so aralagan 50-60 memleketin berinde özümüzün Kazak'tın enderini şırkap kele jatırmın. Soğan men özümde baktım deb esepteyim. Халық әртісі кеште көпке таныс саржайлауым, армандастар, өз елім әндерін шырқады. Алдияр Айтбаев, Александр Янсын, МТРК. Жамбырлы, бірақ көңілге керемет. Себебі бүгін Конституция күні. Биыл ата заңның қабылданғанына 28 жыл толып отыр. Осыған орай шаһар халқы орталық алаңға жиылды. Мұнда солтүстік қазақстандықтарға арналып арнайы мерекелік концерт ұйымдастырылды. Конституциямыздың 28 жылдығы бұл ата заң бәрі бір заңның аясында елдігіміздің береке бірлігіміздің нығаюына бұл ата заң өте керек құжат. Сондықтан бұл мерекемен шын жүректен құттықтаймын барша қаламыздың тұрғындарын, қонақтарын, және де осы мерекеден қалыс қалмай біздің мәдениет үйі де өздерінің өнерін қала тұрғындарына, қонақтарына тарту етпекте. 1,5-2 сағаттың көлемінде әдемі өнерін паш етеді тұрғындарымызға. Бишілеріміз, әншілеріміз, күйшілеріміз көңіл күй сыйлайды. Жылдың дәл осы күнінде республикалық референдумда жаңа ата заң қабылданды. Осы уақыт аралығында Қазақстан біршама жетістіктерге жетті. Елдің экономикасы көтерілді, халықтың әл-ауқаты артты. Уәлиханов ауданының тұрғыны Болат Ескендіров бұның бәрі мызғымас ынтымақтың арқасында екендігін айтты. Тәуелсіздік алғаннан бері міне Құдайға шүкір біздің Қазақстанымыз еркін болып үлкен дәрежеге жетті деп ойлаймыз. Неге десеңіз, енді өзіңіз де көріп тұрсыз, міне халықтың арасындағы бізде сонда тәтті татылық, міне осындай керемет мейрамдар болып отыр. Оған өте ризамыз. Құбылмалы ауа райы мерекелік көңіл күйді бұза алмады. Концерттік бағдарлама жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Елдігімізді еселейтін мерекеге арнап көңілді әндер шырқалды. Көзін жауын алатын түрлі костюм киген бишілер де сахна төрінен көрінді. Ал осыған куә болған кеш көрермендері бірін-бірі құттықтап, игі тілектерін білдіріп жатты. Бүгінгі мереке мен үшін жүректен құттықтаймын.
бүкіл қазақстандықтарға денсаулық, бақыт тілеймін. Дорогие земляки, мы поздравляем. Барша жерлестерді бүгінгі қуанышты күнмен құттықтаймын. Аспанымыз ашық, өміріміз жарқында шуақты болсын. Құрметті қазақ елі, құрметті қазақстандықтар, бүгінгі ұлы мереке ата заңымыздың күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Концерттік бағдарламаны тамашалауға келгендердің арасында Ләззат Жалмұқанова да бар. Нөмір 17-ші ұлттық өркенде орта мектеп кешенінің директоры мереке күнінде қуанышты жаңалықпен бөлісті. Белгі бітірген түлектерінің барлығы дерлік еліміздегі жоғары оқу орындарының студенттері атаныпты. Жалпы білім ордасында 130-дан астам мұғалім бар. 2000-ға жуық оқушы білім алады. 17-ші орта мектебінің өте нәтижесі жоғары. Себебі біздің түлектеріміз, 11 түлектеріміз 100% жоғары оқуға біздің елімізге түсіп отыр. Ол бізге өте қуанышты. Қуанышты болады. Балапандарымыз солай жоғардан көріне берсін түлектеріміз. Себебі біздің болашағымыз біздің балаларымыз. Жуырда армян бөлімінің жетекшісі Арменияға барып оқу оқып келді. Сертификатын алып отыр. Соның ішінде біздің елімізге Армения алғыс білдіріп отыр. Соның бәрі өз немен айтқанда өте ризамыз. Ризашымызды олар бізге білдіріп отыр. Біз оларға білдіріп отырмыз. Біздің мектебімізде 22-ден артық әр түрлі өкілдері оқып атыр. Ата заң 9 тараудан 98 баптан тұрады. Айта кетейік, Қазақстанның конституциясы әлемдегі ең жас конституциялардың бірі болып саналады. Сондықтан өңір халқы елдің одан әрі өркендеуін, бұдан да көп жетістіктерге жетуін тілеп тарқасты. Ата заңымызға 28 жыл толып отыр. Тәуелсіздік белгілерінің бірі болып саналатын асыл тұғырымыз ұлықталып, 28 жылдығы ел көлемінде аталып өтіліп жатыр. Бүгінгі айтулы күнге орай облысты Қазақстан халқы ассамблеясы салт-дәстүр атауымен көрме өткізді. Вот хозяйка вас встречает, хлебом, солью угощает. Угощайтесь, гости дорогие. Бұл көрмеге 9 ауданның этномәдени бірлестік ұйымдарының өкілдері қатысып жатыр. Бірінде қолөнер бұйымдар болса, бірінде ескінің көзі болатын көне жәдігерлер. Қазылар әшатырдың жанына барып бағаларын беруде. Сегодня в рамках этнокультурного фестиваля Салт-дәстүр. Салт-дәстүр көрмесі өте керемет өтіп жатыр. Осы үшін арнайы тақтайшада жасаттық. Біздің үстелімізге самауыр мен түрлі тағамдар қойылған. Барлығы дәмді, қолдан жасалған. Орыс және славян мәдениетінің құндылығын көрсететін түрлі бұйымдарды да ұмытпадық. Көрмеде Ғабит Мүсірепов, Сәбит Мұқанов сынды қазақтың дара тұлғалары мен Иван Шуховтың портреттері қойылған көрмеде көпшіліктің қызығушылығын тудырды. Бұл көрмені Уәлиханов ауданындағы Атамұра этномәдени бірлестігі мен жамбылдық Иван Шухов үй мұражайының ұжымы бірлесіп жасаған. Бүгін осы мерейтойға орай біз Жамбыл ауданынан көрмелерді, атақты жазушыларды, заттарын әкелдік. Сол заттарын арасында ең құнды жәдігерлер бар. Ол жеке заттары, пишуші машинка, жазу машинкасын, и шармалары. Шармалары ең бірінші жарық көрген 1926 жылдары. Сонымен қарай бізде Сәбит Мұқанов, атақты жазушымыз, соның жеке заттары және шармалары Сәбит атамыздың. Әрине ары қарай бізде Ғабит Мүсірепов, Ғабит Мүсіреповтың нақты жеке заттары, өзінің нақты киілген киімдері және шығармалары. Шара бұнымен аяқталып қалмақ емес. Аудан қатысушылары көрмеден кейін түрлі ұлт өкілдерінің киімін киіп, сән үлгілерін көрсетеді. Қызылжар аудандық орталық кітапханасына 57 жыл нысан мәдениет үйінде орналасқан. Ашылғалы жөндеу жұмысы жүргізілмепті. Биыл ғана күрделі жөндеу көріп отыр. Атқарылған жұмыстың сапасымен аудан әкімі Жанат Сәдуақасов келіп танысты. Кітапхана директоры Эльмира Қабиеваның айтуынша, жөндеу жұмысына 15 миллион теңгеге жуық қаражат жұмсалған. Аудандық бюджеттен 14 миллион теңге қаражат бөлінді. Мысалы, бұған дейін бізде терезелер үлкен, кітапханамыздың жарық ыстық болды дегенде, қазір терезелер ашылады, арнайы терезелерге күттер орнатылды, балалардың қауіпсіздігіне жасалды.
терезелерімізге үлкен жалюзилер дейміз ғой, енді жаңа заманауи солар жабылды, өйткені күннің көзіне қорғап тұрады, ыстық болмасын дегендей. Сондай-ақ кітапхана қоры жаңа кітаптармен толықты. 3 миллион қаражат бөлінді кітап алуға. Сол кітаптар біздің кішкентай балалардан бастап барлық ерекшеліктерге сай алынды, әдебиеттер таңдалып алынды. Энциклопедиялар, анықтамалықтар, сөздіктер балалардың жас ерекшеліктеріне сай таңдалып алынды. Мыңнан аса кітап алынды. Бұған дейін кітаптан кішкене тапшылық болды, өйткені мемлекеттік тапсырыс бойынша келетін кітаптар, ересектерге арналған кітаптар болды. Қазір енді қуаныштымыз, өйткені біздің кітапханамыздың қоры жаңа арнайы балаларға арналған кітаптармен толықты. Қазір 13 мыңға жақын кітап бар. Я думаю, что историю нашего района должны знать. Поэтому я хотел бы библиотеку подарить книгу с моими пожеланиями. Жанат Садуақасов кітапхананың тұрақты оқырманы Ксения Барабашқа Қызылжар ауданының 25 жылдығына орай жазылған туындыны табыстады. Кітап құмар жаңадан келіп түскен шығармаларды асыға күтемін дейді. Мен бұл кітапханаға 4 жасымнан келіп жүрім. Шытырман оқиғаларды оқыған ұнайды. Кітапхана қоры жаңа шығармалармен толықтырылып жатыр. Бұл құптарлық іс. Бұрын біраз кітапты таба алмаушы едім. Бұдан кейін акт залында Конституция күніне орай салтанатты шара өтті. Укрепление государственности и гармоничное развитие общества. Ауданымыз дамып келеді. Мұнда азаматтарымыздың жайлы өмір сүруіне барлық жағдай жасалған. Қаржыландыру жыл сайын артып келеді. Бүгін спорт бөліміне 80 миллион теңге бөлінді. Ал түрлі іс-шараларға 160 миллион теңге қаражат жұмсалды. Жиында елді мекеннің әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосқан бірқатар азамат марапатталды. Соның бірі Жадыра Сейткереева. Бескөл нөмірі 3-ші орта мектебінің қазақ тілі және әдебиет пәні мұғаліміне аудан әкімінің құрмет грамотасы берілді. Жұмыс өтіліме өзім 17 жыл жұмыс істеп жатырмын. Осы Бескөл орта мектебінің ашылғанына 3 жыл, 3 жыл бойы осы мектепте қызмет етудемін. Балалар қатты жақсы көргендіктен, балалармен жұмыс істегендіктен өзім ұстаздық мамандығым өзіме ұнайды. Әрине қиын болады, әр жұмыстың өзінің қиын шылығы бар ғой. Сол оған төзу керек, көну керек. Мұғалім жолына өзімнің әкем мұғалім, сол әкемнің әпкемнің жолыменен келдім. Жалпы жиында 20-ға жоқ маман марапатталды. Шара концерттік бағдарламамен жалғасты. Қала еріктілері облыс орталығында акция өткізді. Олар сауда орталығын аралап, Қазақстан Конституциясы көшесі бойымен жүріп өтті. А сколько статей содержит? Статей? Так, если не ошибаюсь, 98 статей. 8 либо 9 разделов. 9 разделов, да? Да, все правильно. Мы даем вам конспект. Спасибо большое. Спасибо большое. Белсенді жастар тұрғындарға конституцияға байланысты сұрақтар қойды. Мысалы, конституция дегеніміз не? Еліміздің мемлекеттік рәміздері қандай? Кейбірі бұл сұрақтарға жауап беруде мүдіріп қалса, кейбірі мүлт еткізбей жауап берді. Конституциямызда ең басты мәселе ол адам құқықтары, адам өмірі. Бізде ең басты конституциямызда басты құндылығы солай жазылған. Сондықтан да әрбір адам өз конституциялық заңда жазылған құқықтар мен міндеттерін біле жүруі бұл үшін пайдалы. Қала тұрғындар көп қатысады. Бұл жерде соның ішінде үлкен кісілер және жастар біздің сұрақтарға немесе біздің іс-шараларға көп қатысады. Өйткені үлкен кісілер уже зейнет жасындағы кісілерге көңіл аударуымыз керек, ал жастарға біз осы не арқылы, осындай іс-шаралар арқылы жастарда қандай патриоттық сезім бар, сондай білу мақсатында және де қай бағытта біздің жұмыс істеуіміз керек жөнінде ол тығыз жасап жұмыс істеп отырамыз. Шара 4 күн бойы ұйымдастырылды. Сол аралықта еріктілер сұраққа дұрыс жауап берген мыңға жуық адамға арнайы сыйлықтар таратқан. Енді қайыңдар өлкесінің білім саласына ойысайық. Облыста жайлы мектеп ұлттық жобасы бойынша 4 нысанның құрылысы жоспарлануда. 1200 орындыққа шақталған білім ордасы Қопай ықшамауданында бой көтереді. Жас өркенде 900, Орман және Береке аудандарында әр қайсысы 600 адамға шақталмақ. Оған қоса тағы 2 мектеп салынбақ. Олардың мердігерлері анықталды. Тамыз айында 2 байқау аяқталып, жеңімпаздар белгілі болды. Осылайша Орман және Береке ықшамаудандарындағы мектеп құрылысына жалпы 7,6 миллиард теңге қаражат жұмсалды. Ал қалған қос мектептің жарыстары әлі өткен жоқ.
Нысанға керекті дүниелерді мемлекеттік органдар мен Самұрық Қазына Construction акционерлік қоғамының аймақтық өкілдері талқылауда. Құрылыс дегеннен шығады, жаңа оқу жылының алғашқы күні Тайынша ауданында екі бірдей білім ұясы ашылды. Алғашқысы Тайынша қаласының өзінде 2,2 миллиард теңгеге салынған нысан 600 орынға шақталған. Ал екінші ғимарат Вишневка ауылында бой көтерді. Онда 120 балаға дейін тәлім тәрбие алмақ. Маңызды маусымы қарсаңында заманауи қос мектеп пен аймақ басшысы Айдарбек Сапаров арнайы барып танысты. Тақырыпты арна тілшісі Алдияр Айтбаев сабақтасын. Жаңа оқу жылы қарсаңында Тайынша ауданында су жаңа қос мектептің есігі айқара ашылды. Бір аудан орталығы Тайынша қаласында орын тепкен. Оқу ұясы 600 балаға шақталған. Бүгіннен бастап мұнда 469 ұл қыз оқиды. Айта кететін жайт, биыл осы мектепте бірінші рет қазақ тілді сыныптарға балалар қабылданған. Бірінші сыныпта 11 балғын қазақша білім алады. На строительство школы мы надеялись уже давно. Бұрынғы ескі мектеп апаттық деп танылып сүрілді. Бір жыл бойы білім бөлімі жалға алып берген мекемеде болдық. Бүгін міне жарық, кең әрі жайлы мектепке көшіп отырмыз. Нысан оқу тәрбие жұмыстары үшін барлық қажетті жабдықпен жабдықталған. Мұндай оқу ұясы ауданда жоқ. Ауқымды жобаға 2,2 миллиард теңге жұмсалған. Құрылысты жергілікті зерттеу СК серіктестігі жүргізген. Істің қалай орындалғанын аймақ басшысы Айдарбек Сапаров бағамдады. Бірінші кезекте облыс әкімі ұлағатты ұстаздармен жүздесті. Благодаря фонда поддержки инфраструктуры образования. Бұл мектеп білім беру инфрақұрылымын қолдау қорының демеуімен бой көтеріп отыр. Мекеме заманауи талаптарға сай 600 орынға арналған. Жоба құны 2,2 миллиард теңгені құрады. Өздеріңізге белгілі, апаттық мектептің орнына жаңа нысанды 2 жыл ішінде салып бітірдік. Бұл әрине мемлекет пен мемлекет басшысының қолдауының арқасында жүзеге асты. Енді сіздер осы жаңа оқу ұясында ол қыздарға сапалы білім берулеріңіз керек. Кейін Айдарбек Сапаров мектепті аралады. Оқу ұясының өзі Петропавлдағы нөмірі 25-ші мен 6-шы мектептерге ұқсас. Кабинеттері жарық, жаңа жиһаздар қойылған. Мекемеде 11 интерактивті тақта бар. Жаңа компьютерлер де жеткілікті. Детям объяснять приходилось лишь на картинках учебников, допустим, либо включали маленький монитор от компьютера. Бұған дейін сабақты балаларға оқулықтардағы суреттерден кішкентай ноутбуктардың экранына қарап түсіндіретін біз. Ол әрине ыңғайсыз болды. Ал қазір интерактивті тақтамыз бар. Осындай игіліктер қала мен ауыл мектептері арасындағы білім сапасына қатысты алшақтықты азайтуға ықпал етері сөзсіз. Жаңа мектепте жұмыс істеуге мамандар да сақадай сай. Қазір жұмда 46 адам бар. Оның екеуі қатарға тыңнан қосылған жас мамандар. Өз еңбек жолын жаңа мектептен бастағандардың бірі Жазира Шағуали. Қазақ тілі мен әдебиет мұғалімімін. Бірақ уақытша бұл жерде мен аға тәлімгер ретінде жұмысқа орналастым. Яғни бүкіл мерекелер, барлық іс-шаралар менің мойнымда болады. Алдағы уақытта я қазақ тілі мен әдебиет мұғалімі болып жұмыс жасайтын боламын. Негізі осы Солтүстік Қазақстан облысы Тайынша қаласының тумасымын. Осы жерде туылдым, осы жерде өстім, осы жердің мектебін бітірген болатын. Осы жерде, яғни өз туған елімде білім саласына өзімнің үлесімді қосқым келеді. Кейін өңір жетекшісі аудандағы жаңа екінші мектепке ат басын бұрды. Биылғы оқу жылы Вишневка ауылындағы ұл қыздар үшін ерекше. Жастар заманауи нысанда білім алатын болады. Долгожданное событие наконец-то случилось. Бүгін айтулы оқиға орын алып отыр. Жаңа мектептің ашылуымен құттықтаймын. Осы нәтижеге жету үшін біз 3 жыл бойы тырыстық. Құрылысты биыл аяқтау үшін жергілікті бюджеттен қосымша қаражат бөлінді. Қолдау көрсеткен депутаттарға ризашылығымды білдіремін. Енді ең бастысы балаларға сапалы білім беру керек. Ол үшін жаңа нысанда барлық жағдай жасалған. Алдағы уақытта жергілікті шаруашылықтар да өз тарапынан қолдау көрсетеді деген ойдамын. Мектеп 120 балаға шақталған. Қазір мұнда 90 оқушы бар. Оларға 21 маман білім береді. До этого 2 года обучались Яснополянская средняя школа. Оқушылар 2 жыл бойы Ясная Поляна орта мектебінде білім алды. Жергілікті аграрий балаларды тасымалдауға көмектесті. Ескі нысан 61-ші жылдары салынған бір қабатты болды. Жаңа мектебімізде 16 жаңа кабинет пен үлкен спорт залы бар. Тайыншалықтар үшін тағы бір жағымды жаңалық. Алдағы уақытта Драгомировка ауылындағы апаттық мектептің орнына да жаңасы тұрғызылады. Жалпы жоспар бойынша облыста 7 мектеп салу көзделіп отыр. Оның 4-і жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында Петропавлда бой көтереді. Алдыр Айтбаев, Александр Янсын, МТРК. Кеше ғана 25-ші мамыр еді. Көшеде жүздері бал-бұл жайнаған, енді сабақта емес даладағы ойынды ойлаған балаларды кездестіргесін бе, сол күн есімде жақсы сақталып қалыпты.
Алайда уақыт зымыраннан жылды. Ол қыздар үшін жазғы демалыс аяқталды. Қыркүйектің бірі солтүстік Қазақстан облысында 75 мың бала мектеп партасына қайта жайғасты. Соның 7 мыңы бірінші сынып оқушысы. Экраннан алыстамаңыздар. Бүгінгі білім күнінің қоңырауы мектеп қабырғасында ғана емес, колледжде соғылып жатыр. Бұл білім ордасында Асема Қалиасқарова 3-ші оқу жылын өткізіп жатыр. Болашақ бухгалтер. Оқуын тамамдағаннан кейін жоғары білім алмақшы. Бұрымды жаңа қабылданған студенттерге ішара ұйымдастыруға өз көмегін тигізіпті. Качество в нашем колледже именно преподавание. Біздің колледждің білім беру сапасы жақсы, яғни біз сабақты түрлі жоба, ойын немесе презентация қорғау арқылы өткіземіз. Сондай-ақ жиі байқаулар өткізіліп тұрады. Онда студенттер өздерінің шығармашылық және ақыл-ой қабілеттерін көрсетеді. Қазіргі таңда оқу ордасында 900-ден аса студент 9 мамандық бойынша даярлануда. Соның 200-ден астамы биыл 1-ші курс студент атанып отыр. Абай атамыз айтқандай, енді адамның көңілі үшін мейірімді болса, деп сонда ғылым мен білім де өзі сол адамға мейірімділік көрсетіп, қолға тезірек түседі деп айтқан. Ол үшін әрине көп еңбектену керек. Жалпы сапта тұрғанымызда 225 студент, бәрі мемлекеттік гранттың иегерлері. Оларға мемлекет тарапынан шәкіртақы төленеді. Колледж сабалдарын аттаған жастар жатақханамен қамтылған. Ақжүніс Мұхатай, Вадим Мударисов, МТРК. Бүгін муниципалды телеарнаның 25 жылдық мерей тойы. Телеарна ажымы 1998 жылдың 1-ші қыркүйегінде алғаш рет эфирге шықты. Содан бастап бүкіл ширек ғасыр бойы өңірде болып жатқан жаңалықтарды қалт жібермей, үзіліссіз таратып келеді. 25 лет МТРК. Осы 25 жыл біз үшін нәтижелі болды. Муниципалды телеарнаның арқасында көптеген адам өмірде өз жолын тауып, тұлға ретінде қалыптасты. Телеарнамыз өңірде өте танымал. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары арасында алдыңғы қатарда тұр. Әрине, мұнымен тоқтап қалмаймыз. Алдағы уақытта бұдан да зор жетістіктерге қол жеткізіп, жаңашылдыққа қадам басамыз. Муниципалды телеарна жас журналистердің мектебі десек артық айтқандық емес. МТРК-ның қазанында қайнап піскен тілшілер бүгінде еліміздің беткестар телеарналарында және ақпараттық агенттіктерінде еңбек етуде. Арна түлектерінің бірі Риат Шони бүгінде Хабар 24 телеарнасында жұмыс істейді. Менің еңбек жолым дәл осы муниципалдық телеарнада 2014 жылы басталған болатын. Ол кезде 2-ші курс студенті, алғашқы редакторым Ғизатовадан Атұрсынына болды. Енді сіздердің еңбектеріңіз еш зая кеткен жоқ деп есептеймін. Бүгінде сіздердің арқаларыңызда мен республикалық телеарнада 5 жыл бойы тынымсыз еңбек етіп келе жатырмын. Сонымен қатар енді президенттік пулда жұмыс істеп келемін. Сол себепті сіздердің еңбектеріңіз еш зая кеткен жоқ. Сіздердің қолдарыңыздан өткен барлық шәкірттер осындай жоғары деңгейде жұмыс істеп келе жатыр деп нық сеніммен айта аламын. Осындай жас журналистердің қанат қағып шыңдалуына үлес қосқан жан Дана Ғизатова. Білікті маманның 20 жылдан астам еңбек өтілі бар. Мен келген кездері толыққанды қазақ редакциясы болмаған, материалдардың көбін аудармамен шығаратын, көбінесе аудармашылар келетін, жоғары білімді журналистердің де саны өте аз болатын, жоқтың қасы болған десемде болады. Қазір кезде бізде қазақ редакциясы толық, жоғары білімді мамандар жұмыс істейді. Оның үстіне біз ғана тек жаңалықтарды ғана жасап қоймаймыз, сонымен қатар көптеген журналистердің жолын аштық, оларға мектеп болдық десем артық айтпаймын. Бізден оқып үйренген, бізде жұмыс істеп үйренген, осы жерде тәжірибесі шыңдалған көптеген мамандарымыз республиканың түпкір-түпкірінде жақсы қызмет атқарып жүр. Олар баспасөз қызметінде, президенттің пулында да журналистеріміз бар. Жаңа каналдың директоры болып отырған шәкірттеріміз де бар. Бұның барлығы өте қуантады. Әрине, мен ойлаймын, болашақта біз осы жақсы дәстүрді ары қарай жалғастырамыз деп. Бір отбасыға айналған МТРК жұмы. Тілшілердің басты мақсаты пайдалы да сапалы ақпараттық өнімдер ұсыну. МТРК – төрт әріп, терең тарих, зор еңбек және елге адал қызмет. Көгілдір экрандарыңызда әрдайым муниципалдық телеарна қосулы болсын. Жексенбіні тосатын кешкі 8-де биыл құрылғанына 25 жыл толып отырған МТРК арнасын қосатын құрметті көрермен ардақты ағайын. Көзді ашып жұмғанша апта бағдарламасының кезекті шығарылымы да
аяқталып қалды. Келесі жексенбіде жүздесеміз. Мемлекет басшысы жариялаған жолдау елдің одан әрі дамуына, Қазақстан халқының бірлігіне жол ашсын. Ал ата заңымыз алтын тұғырдан түспесін. Сондай-ақ білім күні отты болсын. Ұстаздар мен оқушыларға, студенттерге сәттілік, қажымас, қайрат тілейміз.